Осы әлеуметтік желідегі TikTok-тағы посттарым біріне Мырзатай Жолдасбеков туралы айтсаңыз деп қолқа салған екен. Осыған ойланып, мына нәрсені айтқым келеді. Мынау Алматы қаласындағы бұрынғы, қазір Қазақ Британ университеті бұрын қонайып отырған үлкен мемлекеттің не болды ғой енді. Сонымен соның артындағы жоғарғы соттың ғимараты бар, екеуінің ортасында ескерткіштер бюстен жасалған кәдімгі монолит аллея бар. Сол жерге қарасаңыздар, совет өкіметін орнатқан бірінен бір асып түсетін тұлғалар тұр. Ол жерде жаңағы совет өкіметін орнатқан Әліби Жангелдин болсын, жаңағы Тұрар Рысқұлов бар, Амангелді Иманов бар, енді кім жоқ ол жерде? Бәрі бар. Бірақ кейін ол жерге осы алаш қайраткерлерінен де қойды ма, қоймады ма, бірақ біле алмадым. Ертеректе барып едім ол жерді көруге. Бір образ іздеп жүрген кезде бардым. Бұны неге айтып отырмын? Осы қазақ мемлекеттігін құру жолындағы тарихта қалған ірі тұлғаларымыз бар ғой, яғни ұлттық идеологияны қалыптастырушы тұлғалар. Соларды насихат үшін ел тұтқа деген кітап шығарыпты. Керемет кітап, менде болды, сатып алған. Әсіресе мектепте оқып жүргендер соны өте үлкен сұраныста болды. Өйткені солда бәрі топтастырылған. Осы қазақ тарихындағы қазақтың қазақ ұлтына қызмет еткен тарихи тұлғалар. Дұрыс қой? Дұрыс. Авторы кімдер? Авторы Ақселеу Сейдімбек, Мырзатай Жолдасбек, Қойшығара Салғарин. Мені қанша оқыш нелер сұрап алып, қайтып әкеп беріп жүрді әйтеуір. Соны ашып қараға отырдым, басынан бастап кереметін. Хандар да бар, билер де бар, батырлар да бар. Қожа Ахмет Яссауи бар ішінде. Бір бетін ашсам, хан Кенесары тұр. Екінші бетін ашсам, Сыпатай батыр тұр. Енді тарихты білетін адам, бұл жерде енді нонсенс. Қазақ ұлтының мүддесі үшін қазақты отарлаған Ресей империясына қарсы тұрған хан Кенесары осы қазақтың мүддесі үшін өзін өзі құрбандыққа шалды ғой енді. Е? Бұған ешкім дау жоқ шығар енді. Дегенмен қазақтың орысқа қарсы көтерілгенде қолдамаған руларға ол кісінің тісі қатты бат қырып салды. Әсіресе Жаппас ру. Соны соңғы шайқасы болатын мынау қырғызбен барып соғысқан кезінде оның әскерінің қатарында төре Рүстем, төре Кенесары да төре. Содан кейін сол Дулат еліндегі Сыпатай батыр әскерлерімен тұрды күндіз.
ар жағынан қытай ненің қырғыздың әскерлері тұр, бер жағында хан кенесарының. Содан Сыпатай мен жаңағы Рүстем төрелер қырғыз жағымен келісіп, ортада орыстың да тірлігі көрініп тұр. Сөйтіп түнде әскерін алып қашып кетеді. Кенесары қоршауда қалады. Қырғыздар өте көп жиналады. Оның үстіне жаңағыдай сатқындық орын алғаннан кейін олар одан сайын рухтанып күшейіп, сонда кенесары қайтпайды ғой бәрібір. Сол соғыста қайтыс болады, мерт болады. Наурызбайда мерт болады. Енді елдің идеологиясын қалыптастыратын қазақтың, ау, қазір. Сонда қараңыз, ұлттық идеологияны қалыптастырушы, идеологияны қалыптастырушы. Қайдың еңбек қойды. Сонда екі бетінде Кенесарыда тұр, Сыпатайда тұр. Енді Ақселеу Сейдімбек ол кезде қайтыс болып кеткен, Мырзатай Жолдасбековке звондадым. Мырзатай аға, танимын, мынаны осылай ұстап отырмын қолыма, не мынау дедім. Ай Халила, осыны қозғамай ақ қойшы деді. Қалай қозғамаймын, мен баламды оқытып отырмын осы кітаппен тәрбиелеп. Мына не істеймін дедім. Ай осы маған жаман қатты тиіп жатыр деді. Жоқ енді айту керек қой, жасалғаннан кейін. Сөйтем, жоқ қалам деп не алды. Мақұл дедім мен. Ақселеуге енді о дүниеге барғанда сұрадым дедім. Так, сіз бермек беріңіз келмей тұр жауап. Иә, сол кезде ол юбилейі отқан алтын қыран деген үлкен орден ба, сондай мына тағып қоятынындай. Сондай алады екен Евразия университетінде. Мұнан қарады. Қойшығара салғарын қызмындадым. Қойшығара аға бір бауыры істі болып, соның тірлігімен сотта жүрген. Халила деді. Мынауың өте қиын сұрақ. Ақселеу о дүниеде Мырзатай жауап бермесе, енді сіз жауап бермесеңіз қалай болады дедім. Астанада жүрмін ғой. Содан жаңа Евразия университетіндегі кәдімгі анау ортада бюст тұр ғой, стелла. Түркі дүниесінің, қазақтың арғы дүниесінің ескерткіші. Сол жерде кездесетін болдық. Қасындағы залда Мырзатай ағаға алтын қыранды вручение жасайын деп тұр. Наңғарыш. Содан ана олым, білмеймін қайсы, Мұхтар ма, Қуаныш ма. Әй, тарихты оқымайды ғой. Наңғара, жаңағы күлтегін ескертішінің фонына қойшығары салғарынды қойып қойдым, академик. Осы үшін халі ана тірліктің бәрін тоқтатып кетіп тұрым айналайын. Уақытымыз айтайын деді, тұрды. Камера тұр мына жерде. Мен артында тұрмын. А мына жерде бұрышта жаңағы Мырзатай аға келіп, кімнің несін қойшығары не айтады екен деп құлағын бүйтіп тұр, еп тыңдап тұр. Қойшығары оны көріп тұрған жоқ, оны мен көріп тұрмын. Сонда қараңыз, мына өмірдің өзі бар ғой, сұмдық драма ғой енді. Ұлт үшін жасалынған қиянат қой енді анау кітаптың идеологиясы. Қазақ ұлтына қараш, енді сонда анау кім мен көріп тұр, операторыма айтам, я мынаны түсіріп аш деймін. Ол маған бүйтіп қарайды, бұның не керегі бар дейді. Мырзатайды да танып тұрған жоқ қой. Тем более Мырзатайдың жаңағы қойшығары бәрі жасаған кітаптың
содан қойшыораға айтты нақты. Ұлттық мүдде жолында кейде рулық сана жоғары орын алып кететін жағдай бар, мойындаймын деді. Міне, осы көріністен не көреміз? Бұл көріністен қазақтың ұлт ретіндегі мемлекет құрудағы идеологиялық диссонанс. Яғни бізде ұлт-ұлт деп қанша не қылсақ та рулық нәрсе жоғары тұрады. Көп адам рулықты өте жоғары қояды деген сөз. Бұл біздің ең қатерлі қауіпті ісік, рухани ісік. Міне, ол соның көзі. Мырзатай аға әрине Назарбаевтың үшінші, төртінші сайлауларында екі сайлауы заңды болды ғой, енді орныға келгеннен кейінгілерінде ол кісі кәдімгідей белсенді түрде біз Нұрсұлтан Назарбаев біздің бағымызға туылған ұлы тұлға, пайғамбар деген сияқты. Пайғамбар деген деп айтты ғой енді. Кімнің аузынан шығып қалды ол? Шерхан да айтқан оны. Әбіште де бар, по-моему. Тағымда бар. Міне осы Нұрсұлтан жүйесінің қалыптасуына белсенді түрде қызмет еткен тұлғаларымыздың қатарында тұр Мырзатай. Оның ғалымдығына, жеке басының адамгершілігіне әңгіме жоқ. Мен ол кісі Талдықорғандағы университеттің, ол кезде институт болды ғой, соның ректоры кезінде 1988 жылы біз 87 жылы, бар 87 жылы бардық. Сонда Манап Көкенов халық ақыны бастаған Жаңақорғаннан делегация бардық. Содан сол жерде өнер көрсеттік. Сонда Мырзатай Жолдасбек өзінің ректоры ғой, бірінші рет мен Ленинградтан келгем, ол кісілер былай мына бетінде отыр, біз сол жақ бетінде отырмыз, мана ортада жан жағында бәріміз, ішінде ең жасы менмін. Сөйтіп кездесу болды, не болып жаңағы керемет болды. Енді содан кейін неге бардық? Асқа шақырды ғой енді. Бәрі отыр, бір кезде бәрі маған қарап қалды. Соның бәрі үндемей қалды. Сосын енді не болды деп бүйтіп ғой, сөйтсем барлығы қасықпен кәдімгідей тәрелкеге салып ет жеп отыр екен да қазақтың еті. А мен ана үлкен табақтан қолды кәдімгі салып тұрып жеп отырмын ғой. Сосын енді аналар бәрі біртүрлі болып қалды ғой. Сөйтсем мана ақын айтады ғой Мырзатайға, әй мырза мәке қарамай ақ қой, бұл Ленинградтан келген, Ленинград көрген қалла ғой деді да деп қалды. Күлді де қойды, жымиды да қойды. Бірінші кездесуім сол жерде болған. Сондықтан Мырзатай аға туралы не айтайын, көзіммен көргендерімді айтып отырмын. Түсінікті ғой енді, обал енді, обал. Мына бәрі дұрыс қой, бірақ бұл ауру елбасына жан жағы қоршағанда әкелді ғой осы жүйені. Бұл қазақтың ұлттық мүддесі тұрғысынан соған қарама қайшы жүйе болып шықты ғой. Енді бұның ең сорақысы билікті түгел жаулап алған бұл жүйе өздерінің, мысалы бұл енді капиталистік жүйе ғой, енді Назарбаев жасаған жүйе, бұл кәдімгі капиталистік жүйе. Ал Ленин атамыз не дейді? Империализм дейді. Өз моласын, өз көрін өзі қазады дейді. Сонда ана қараңыз ол сөздің астарына. Яғни мына біздің жүйе қазір қарап отырсаңыз
жасап атқан қылықтары, былықтары осы жүйенің өзінің көрін қазып жатыр. Қай жерден көреміз? Енді кешегі Бішімбаев сотына дейін мықтылардың ешқайсысы сотталған жоқ қой. И және олар көзді бақырайтып қойып тұрып, ана бір үсен үшіне дегендер болды ғой мысалы. Қанша адам басса да сотталмай әкен. Кетті ғой мысалы. Сол сияқты әйтеуір мынау интернеттің осыншама халыққа, халық үні трибунасына айналғаннан кейін барып, мынау Бішімбаевтың соты ашық сот болды. И және сот пара ала алмады ғой. Ана тірлікке қанша миллион ба, миллиард, миллиард емес, миллион доллар сұраса да берейін деп тұрғандар. Бірақ соны сөйтіп, ана қазақтың екі қызы қандай халықтың сүйіктісіне айналды. Енді мына қоғамда қазір не істеліп жатыр? Көріп отырмыз ғой. Люстрация болатын түрі жоқ. Және анау Челлах деген жігіт жатыр. Архан келген деген жерде, Архан келген ба? Сол жердегі қылмыс жасалынды. Ол қылмысқа әлі ешкім сотталған жоқ. А, мына Челлах сотталды ғой, бірақ оны бәрін ұйымдастырып жаға жасалынған. Әйтеуір газетте, неде, телевизияда бір журналистік зерттеулер болады. Мысалы, көрініп тұр ғой көзге. Қытай жағына жабамайды. Көткереге оны жабу үшін. Қытай ертең нота тапсырса не болады? Сондықтан әкеліп өйтіп бүйтіп әйтеуір Нұрекенің қатысы бар тіке. Өйткені сол контролді ұстап отыр. Енді мынандай нәрсені айтылып жатыр қазір қоғамда. Егер кімде кім мемлекеттің қаржысын жымқырып миллиардтап, оны соттамай ақ, жаңағы түрмеге отырғызбай ақ, қанша миллион қайтаратын болса, сотталмай қайтадан билікке араласуына рұқсат береміз деген заңды дайындап жатырмыз деп айтылғалы қашан. Білмеймін. Заңды мемлекет құрмай, біз ешқандай қоғам құра алмаймыз. Сондықтан бізде капиталистер біздің үстімізге мініп алған кәдімгі сор қазақ мемлекеті дегенді идеясымен қосып жұтып бәрін осы жасап отыр ғой. Міне сондай қоғамның құрылуына жаңағы заң бәріне бірдей емес деген сөз ғой. Тау ұрлаған сотталады бишараға дейін. Бүкіл ұлттық қазынаны ұрлағандар сотталмайды деген осы заманды құрған, соны қалыптастырған зиялы қауым, соның идеологиясын басқарған зиялы қауым өкілдерінің бел ортасында тұрған Мырзатай Жолдасбеков деп есептеймін. Бұл менің жеке көзқарасым. Осы TikTok-та қанша жарияланды постар, соның барлығы менің жеке көзқарасым. Кино документалист ретінде сол адамдардың көбісімен араласқан адам ретінде айтып отырмын. Бірақ әр постта мен бұл менің жеке көзқарасым, жеке көзқарасым деп айта бермеймін ғой. Сондықтан осыны түсініп алыңыздар. Жақсы? Қазағым аман болсын.